Отан неден бастау алады? Бұл формула қандай қосылғыштардан тұрады? Туған жер жайлы толғанғанда көз алдымызда қандай таңбалар пайда болады? Аспан түстес байрақ па? Күн сәулесінде қалықтаған қыран бейнесі ме? Сайын дала тұлпарының үйірі ме? Шұғылалы сәуле шашқан бәйтерек пе? Бәлкім Алматының заңғар шыңдары мен қар барысы болар. Әлде қарт Каспийдің толқындары Шығыс Қазақстанның тау сілемдері мен өткен дәуір ескерткіштерінің ғаламат көрінісі шығар. Проект «Сакральная география Казахстана» – инициатива президента республики Нурсултана Назарбаева. Его цель – обратить внимание на общенациональные святыни, символы государства, которые объединяют всех людей нашей страны. Меня зовут Зарина Мухаммедали. Вместе со мной вы отправитесь в путешествие по самым значимым местам Казахстана. Мы прикоснемся к древним тайнам, услышим невероятные легенды, насладимся бескрайними просторами. Мы увидим красочный калейдоскоп, и каждый его фрагмент – символ нашей Родины. Ежелгі аңыз әфсаналарда бірде Сопы Қожа Ахмет Яссауи шәкірттерін жинап алып, киіз үйдің шаңырағынан садақ тартуды бұйырғанын айтылады. Шәкірттерінің әрқайсысы жебесі түскен жерге ілім-білім идеяларын насихаттауға баратын болады. Сопы шәкірттерінің бірі ұзақ жол жүріп батысқа, шөл далалы Маңғыстау түбегіне жетіп, өзі аңызға айналады. Біз Шопан ата тартқан жебенің ізімен келеміз. «Человек мал, но дом его – мир». Так говорили древние. Сегодня мы путешествуем по нашему огромному дому, изучаем его культуру и историю, отраженные в сакральных символах Родины. В прошлом выпуске раскрыл свои тайны самый загадочный святой Маңғыстау – Султан Эпе, порождение поликультурной среды, о которой, кстати, мы узнали еще больше, побродив между экспонатами музейного комплекса форта Шевченко. Но на этом знакомство с летописями края не закончено. Историки утверждают, первые ростки современной независимости Казахстана корнями отсюда. Мы отправляемся к самому видному, в буквальном смысле, объекту города. Величественная скульптурная композиция возвышается над домами и улицами. Памятник предводителям народного восстания Исе и Досану виден со всех сторон этого города. Рядом с ним обелиск жертвам политических репрессий. Я думаю, мы просто обязаны подняться оттуда, оценить, во-первых, панораму, а во-вторых, узнать, что же там наверху. А наверху еще одна достопримечательность города. К памятнику ведет длинная извилистая лестница. Я хочу посчитать ступеньки. Пойдемте со мной. Раз, два, три, четыре. 18. Я думаю, что на жаре в 40 градусов это не очень приятное занятие, но по-другому к вершине не попасть. 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72. Фитнес нам не нужен, когда есть такая работа. Батыры уже близко. 96, 97, 98, 99, 100. 164, 165, 166, 167 ступенек. Мы на вершине. Досан Тәжіұлы мен Иса Тіленбайұлы 1870 жылғы отаршылдыққа қарсы көтерілісті бастаған. Олар туған жерінің тәуелсіздігі үшін күресіп, елін қорғауға өмірін арнаған. Алып мүсіндер орнатылған алаңнан төңірекке керемет көрініс ашылады. Бүкіл қала алақандағыдай көрінеді. Саяси қуғын-сүргін құрбандарына арналған монументпен бірге ескерткіш тамаша сәулет ансамбліне айналған. Ну что ж, насладились видом. А за моей спиной тот объект, куда мы двинемся дальше, это форт, который дал имя целому городу. Укрепление на каменистом кряже Курган-Таш появилось в 1846 году. Постепенно вокруг гарнизона стала формироваться зона торговли, и место превратилось в административный центр.
Әуелде елді мекен Новопетровск аталған 1857 жылы оның атауын Форт Александровскийға ауыстырады. 1882 жылдан баста 1920 жылға дейін Форт Александровский Маңғышлақ уезінің астанасы болады. 1924 жылдан бастап 15 жыл қатарынан Форт Урицкий деген жаңа атауға ие болады. Елді мекен 1939 жылдан бастап күні бүгінге дейін 19 ғасырдың 50 жылдары осы жерде қызмет еткен суретші ақын Тарас Шевченконың атымен аталады. Но заметьте, неизменной частью названия всегда было слово «форт». И если в XIX веке это звучало грозно, то сейчас укрепление превратилось в груду камней, от него веет днями минувшими. Сохранилась информация об этом первом поселении. Перенестись в прошлое нам помог макет укрепления в музее Шевченко. Окружность форта составляла почти 1,5 километра. Внешний вал ограждали 4 бастиона и 2 полубастиона. В дополнение к ним щетинилась каменная засека. Ну, нужно сказать, место выбрано очень удачное. До 15 века здесь располагалась торговая пристань городища Китикала, связывавшая Среднюю Азию с Европой. В 1716 году по приказу царя Петра I в стремлении завладеть побережьем Каспия была построена первая русская крепость, а эти развалины – следы укрепления 1846 года. По данным переписи 1897 года, в Александровском форте проживало 895 человек. Кстати, о внешнем виде и бытии укрепления могут рассказать рисунки одного из жителей, Тараса Шевченко. Здесь чувствуется дыхание старины. 19 век. Постройка постепенно рушится. Мы видим, как камни все дальше расползаются от укрепления. Әскери бекініс 100 жылдай жұмыс істеді. Жауынгерлік қызмет ондаған жылдарға созылатын. Жас отбасылар пайда болып жатса, өмірдің базарынан қайтқандарда қаншама. Форттан кейін 19 ғасырдың 40-шы жылдары пайда болған қорымға беттедік. Над древними надгробиями в восточной стороне возвышается стела. На ней надпись посвящения на немецком языке. «Восток. Солдатам 1915 года. От ваших друзей». Этот памятник установлен над братской могилой 130 австрийских военнопленных, оказавшихся в этих краях после Первой мировой войны. Безымянные солдаты доживали свой век на чужбине, но их присутствие здесь до сих пор помнят. Их руками смонтирована первая радиостанция в Казахстане. Их привлекали к постройке русско-казахского училища и междугородней дороги. В 1996 году стела была отреставрирована на средства немецкого военно-краеведческого сообщества, которое приводит в порядок памятники на могилах австрийцев в разных странах мира. Форт Шевченконың тарихы қаншама халық бірлесіп тоқыған түрлі түсті кілемдей. Олардың бітей қайнасып кеткен өмірі қала келбетінен де көрініс тапқан. Мысалы, мына Қазақстандағы жалғыз армяндық шіркеу туралы ел сыртында да белгілі және ол өңірдің басты көрікті жерлерінің бірі саналады. Шіркеудің 1880 жылдары армян көпестері салған. Сол кездегі жергілікті қоғамның арасында да олар айтарлықтай беделді болған. Впрочем, этот город можно исследовать бесконечно. Нас же ждут другие достопримечательности Мангыстау, которые не исчерпываются 300 святых. Полный список чудес мы рассчитываем найти в областном историко-краеведческом музее в Актау. Мангыстауский областной историко-краеведческий музей основан в 1975 году. В его фондах насчитывается более 57 тысяч предметов и около 4 тысяч экспонатов выставлены в залах экспозиции. Это археологические, палеонтологические, геологические коллекции, гербарии местной флоры, документы исторических личностей, предметы быта, орудия труда коренного населения края и первых переселенцев, оригинальные изделия мангыстауских ювелиров и предметы убранства юрты. Нас интересует древняя история Мангыстау. Ну, золотого человека у нас на Мангышлаке пока не находили, но мы все-таки находили захоронение, где вот были обнаружены все-таки такие золотые пластины, которыми украшалась одежда. Ну, одно из последних исследований, вот это Алтын Казган, культово-погребальный комплекс, он датируется вот временем великого переселения народа, где-то 5 веком до нашей эры. Здесь были обнаружены вот тоже седло, украшенное вот такими вот пластинами серебряной с изображением кабана. То есть здесь вот пластины, золоченые пластины конской сбруи,
пояса. Вот. И также этот комплекс, он только изучается. Есть, в общем-то, различные предположения пока строятся. И, в общем-то, наш известный археолог Андрей Адистафьев, в общем-то, относит данное захоронение культово-погребальный комплекс именно к эпохе гуннов. И уникальность данного памятника в том, что все-таки это движение, великое переселение народов было все-таки более севернее, вот, где Волга, где Урал, по этому коридору из Азии в Европу. Но значит, все-таки это великое переселение народов затронуло и Мангышлак. Ну, здесь показан вот казахский воин, вооружение казахского воина, без кару, то есть вот пять видов вооружения. Это вот копье, булава, сабля, лук со стрелами. Вот. И боевой топор. Эффектный вид, да? Устрашающий. И в этой обособленности секрет уникальности края, ставшего музеем под открытым небом и землей, обетованной для искателей духовных сокровищ. Маңғыстаудың жерінде тарихи орындар өте көп деп саналады. Сол тарихи орындардың ішіндегі бүкіл тек қана Маңғыстау емес, бүкіл Қазақстанға белгілі үлкен тарихи орынның біреуі Шешемата. Шешематаның басқа әулиелердің қандай ерекшелігі бар деген заңды сұрақтар туындайды. Бұл біріншіден осы Шешемата әулиесінде бүкіл Маңғыстаудың жеріне белгілі атақты батырлар, билер, ел бастаған абыздар осында жерленген. Жалпы былай қараған уақытында Шешемата Маңғыстау жеріндегі белгілі адамдардың жерленген үлкен бір пантеоны сияқты. Бұл бірінші жағынан қараған уақытта. Екінші жағынан қараған уақытында Маңғыстау жеріндегі архитектуралық ескерткіштерге мән беріп қарайтын болсақ, Маңғыстау жеріндегі ескерткіштердің өзіне тән стилі, өзіне тән жасалу ерекшеліктері бар. Осы тарихи ескерткіштердің ең үздік туындылары осы Шешемата жеріне кездескен. А еще, несмотря на влияние различных культур, в Маңғыстауском регионе сохранилось народное прикладное искусство в том виде, в котором оно существовало сотни лет, о чем свидетельствует уникальный экспонат – юрта со всем внутренним убранством, выполненная в соответствии с древними традициями. С гордостью об этом уникальном экспонате рассказала нам главная рукодельница края и директор областного музея Тамара Жумалиева. Мне кезетін ағаш сықырлауға. Мынау сықырлау киіз үйдің ағаш сықырлауы жарма есік жағына қарай ашылады. Және осы киіз үйге кіретін есік киіз үйдің табалдырығынан басталады. Табалдырық ең қасиеті. Бұл табалдырықтан аттап ішке кіргенде, жаңадан келген қонақтың табалдырықтан аттап келуі, немесе жас келіннің табалдырықтан аттауы, осының бәрі бір көз алдына керемет. Ал киіз үйдің іштен көресіңіз маңдайшасы. Бұл қасиетін ұнды. Қараңшы, мына киіз үйге керемет тәжібар ханда, немесе сол сияқты сәукелесі бар сұлу қызда, дулығасы бар батырда, ол киіз үйден еңкейіп кіреді. Ал бір киіз үйге кірейік, сіздерді киіз үйге шақырамын. Осы киіз үйдің, осындай болып жасалған киіз үйлердің қазір Маңғыстауда жақсы біраз үйлер сақталған. Бірақ та осы киіз үйлердің бүгінгі күнге дейін жетіп тұрған киіз үйлерді ары қарай сақтап қалу бүгінгі ұрпақ үшін өте үлкен маңызды мәселе. Сондықтан да Қазақстан ратификациялаған ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұраларын сақтау жөніндегі ұлттық комиссияның құрамына мүше, комитеттің құрамына мүше қылып болғаннан кейін осы Маңғыстаудың киіз үйлерін дәстүрлі киіз үйлерін жасаудың дәстүрлі білімдері мен дағдылары дейтін тақырыппен ЮНЕСКО-ның тізіміне енгізу үшін біз осы киіз үйдің барлық тұтастай құрылысын, тұтастай киіз үйге қажетті нәрсенің бәрін біз сол ЮНЕСКО-ның талабына сай материалдарын ғылыми зерттеп жібердік. Соның нәтижесінде 2012 жылы басталған жұмысымыздың 3 жылдық жұмысының нәтижесінде 2014 жылы ЮНЕСКО-ның адамзаттың материалдық емес мәдени мұралары тізіміне Маңғыстаудың, яғни қазақтың киіз үйінің жасалу дағдылары мен шеберліктері енгізілді. Яғни ол жерде келген репрезентативный спискті регионның атын сұраған, ал бұл қай аймақтан ұсынылды дегенде Маңғыстау айтылды. Олай болса Маңғыстаудың киіз үйін біз негізге алып соны ұсындық.
Юрта – не просто жилище. Это материальный сакральный символ казахов, символ космоса и единства Вселенной, символ продолжения рода. Символичен и шанырак – крест в круге, знак вечного движения солнца, эволюции, жизни. Тамара Жумалиева может бесконечно рассказывать об убранстве кочевого жилища, ведь в каждом предмете не только отражение быта казахов, мировоззрение целого народа закодировано в простых, практичных, но при этом исполненных вековой мудрости вещах. Ертурман, ердам дардун, ними се сот атабзелерине сакталганчер, мына гунжак тагадин бусага, мына аймак бусага дебетлат, мына жерде карала алла шажайлжатр, бул карала алла шажайлганчерде, осу идун бусага стебатекте, осу бир гунурде бусагада, айтал аяк кимдер галат, мына жерде гунжакта атсаяктар турат, ними се сот сакт келир келсап саморун туратчер, мына кыста маймин итти сактайтын карын бийиндер шайсандык турсак. Немесе мынау жақсы кебеже. Бұл кебеженің ішіне барлық үйдің тамақтарын қоятын, қасықшанышты приборларын қоятын да мынадай нелері бар. Как известно, в сакральную карту Казахстана вошли не только исторические или религиозные объекты. Есть в списках и ландшафтные шедевры, над которыми миллионы лет трудилась природа. Мы едем дальше, к очередному уникальному месту Запада. Қарақия Ақтау қаласынан шамамен 50 километрдей Каспий теңізінің шығыс жағалауына жақын Маңғышлақ түбегіндегі ойпат. Ойпаттың пішіні сопақша келген. Оңтүстік шығысқа қарай созылып жатыр. Ұзындығы 85 километр, ені 25 километрді құрайды. Жители Маңғыстау говорят, что здесь всегда дует ветер. Это место описано в каждом учебнике географии, в каждой энциклопедии. Только найдите букву «К». Впадина Карагие – самая большая низменность на Евразийском континенте. Рекордсменкой по глубине на мировом горизонте считается впадина Кхор на Ближнем Востоке. Ее глубина составляет 395 метров ниже уровня моря. На втором месте – Турфанская котловина в Китае. На третьем – Афар в Африканской республике Джибути – 153 метра. Затем следует впадина в Египте. И всего на один метр ей уступает наша Карагие – 132 метра. Как магнит, впадина притягивает к себе туристов, но среди них есть и особая категория посетителей – уфологи. Исследователи паранормальных явлений причисляют Карагие к одной из самых известных аномальных зон мира. Весной 1979 года некий инженер Рожковский заметил в этих местах красный шар, летевший на небольшой высоте с огромной скоростью. С тех пор подобные сообщения то и дело всплывают в рассказах посетивших впадину, но и манят сюда новых искателей приключений. А раз вы оказались у склонов Карагие, то экскурс по природно-ландшафтным красотам области нужно непременно продолжить. И впереди нас ждет маршрут в 250 километров вглубь полуострова, к месту, которое уверенно лидирует в топ-10 достопримечательностей Маңғыстау. Бозжыра шатқалы. Үстірттің батыс бөлігіндегі тау қалдықтарының тізбегінен тұрады. Маңғыстау облысының Қарақия ауданында орналасқан. Терең әрі кең аңғардың түбінде жатыр. Шатқалдың ең танымал көрінісі ретінде пішініне орай азу түстер аталып кеткен қос әктесті шыңды атауға болады. Олардың биіктігі 200 метрден асады. Ақтаудан Бозжырғаға дейінгі қашықтық 298 километр. Урочище занимает огромную площадь, и познакомиться с ним за один день – задача невыполнимая. Но есть экспресс-маршрут к обзорной площадке над Клыками, теми самыми, что изображены на нашей национальной купюре. Впрочем, легким его назвать нельзя. Накатанной и обозначенной указателями дороги к Бозжыре нет. Идем, ориентируясь исключительно на компас. Прежде чем приблизиться к гряде, нам пришлось изрядно помотаться по дну огромного амфитеатра, окаймленного причудливыми белыми образованиями, то и дело рискуя порвать шины о россыпи острых камней. Бдительность водителей сильно ослабляли невероятной красоты ландшафты, аналогов которым нет ни в одной стране мира. Спустя несколько часов мы прибыли к тому месту, откуда продолжать путь можно только на своих двоих.
Мы начинаем пешее восхождение на Бозжиро. Посмотрите, вот это наш главный ориентир на случай, если мы заплутаем, будем искать вот эту возвышенность посреди ровной равнины. Внизу стоят наши автомобили. И по всему протяжению какой-то добрый человек поставил вот такие каменные пирамидки, вырубил ступени в скалах для того, чтобы нам было удобно ходить. Мына бөліктер жер шарының геологиялық тарихының мұражай іспетті. Олардан шөгінділердің төрт қабатын анық көруге болады. Ең ежелгісі Тетис теңізінен қалған шөгінділердің ізі. Шыңдардың бір ерекшелігі олар тау түзілімінің нәтижесінде емес. Ежелгі теңіздің құрғауы салдарынан пайда болған. Сондықтан олар нағыз тауларға қарағанда әлдеқайда жас. Как будто белая пена существующего ныне моря. На самом деле это оптический обман, это меловые отложения, они абсолютно белого цвета. И с каждым днем, пока солнце яркое, они все белее и белее. Высота известняковых останцов со времени исчезновения моря Тетис уменьшилась незначительно, а вот площадь сократилась в 3-4 раза. Увы, еще 5000 лет и эти скалы исчезнут. Причем дольше всех продержатся не самые высокие, а самые толстые. Ну что, нашли. Правда, на купюре, вы видите, этот пейзаж изображен с другой стороны. Нам пришлось обойти, достаточно большой периметр, чтобы попасть сюда. Но, тем не менее, это прекрасно. Сейчас мы пройдем на ту самую высокую точку плато и поднимем в небо казахстанский флаг. Раз ступенька, два ступенька, будет лестница. Эти места только выглядят безжизненными и безлюдными. На самом деле сюда ведет вполне комфортная тропинка. Соңғы жылдары Бозжыра отандық және шетелдік туристердің бағыттарындағы нүктеге айналып келеді. Саяхатшылардың көбейе түсуіне бізде үлес қосайық. Бұл жол ұзақ әрі қиын болғанымен нәтижесі бейнетіңізге тұрарлық. Жиһангездер сипаттап жеткізе алмас табиғат ғажайыбын көргенде балаша қуанады. Ветра Устюрта подхватывают голубой стяг, как бы понимая всю значимость и величие момента. Двадцать один миллион лет назад на планете Земля было всего два континента. Между ними простирал свои воды древний океан Тетис. Казалось бы, общеизвестная информация, хрестоматийный факт. Но оказавшись здесь и став свидетелем геологических процессов, ты по-другому начинаешь смотреть на такие понятия, как время, космос, мир, вечность. Алған әсерімізге шаршағанымыз қосылып, бәсеңдеген тобымызбен шатқалдан шығып келеміз. Көргеніміз өмір бойы естен кетпестей. Шатқалдан 20 километрдей жерде Бекет ата қорымы жаңа өзен автожолы өтеді. Бізге сол жолға түсіп алу керек. Маңғыстаудың негізгі мұсылмандық киелі жерлеріне күн сайын ағылып келе жатқан жүздеген зияратшыларға қосылмақпыз. Келесі бағдарламада Қазақстандағы ең көне әрі үлкен қорым Шопан ата мен әулие Бекет атаның соңғы қонысы күтіп тұр. Бекет атаға қатысты халық арасында бұл сөздері әлі сақталған. Мединеде Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда Пір Бекет. Отан неден бастау алады? Бұл формула қандай қосылғыштардан тұрады? Туған жер жайлы толғанғанда көз алдымызда қандай таңбалар пайда болады? Аспан түстес байрақ па? Күн сәулесінде қалықтаған қыран бейнесі ме? Сайын дала тұлпарының үйірі ме? Шұғылалы сәуле шашқан бәйтерек пе? Бәлкім Алматының заңғар шыңдары мен қар барысы болар. Әлде қарт Каспийдің толқындары Шығыс Қазақстанның тау сілемдері мен өткен дәуір ескерткіштерінің ғаламат көрінісі шығар. Проект «Сакральная география Казахстана» – инициатива президента республики Нурсултана Назарбаева. Его цель – обратить внимание на общенациональные святыни, символы государства, которые объединяют всех людей нашей страны. Меня зовут Зарина Мухаммедали. Вместе со мной вы отправитесь в путешествие по самым значимым местам Казахстана. Мы прикоснемся к древним тайнам,
услышим невероятные легенды, насладимся бескрайними просторами. Мы увидим красочный калейдоскоп, и каждый его фрагмент – символ нашей Родины.